Саламатсыз, кымбатты көрермен! Эфирде қаймақ бағдарламасы! Сізге мен, Дарын Озабай, біз Жаратқанның аса бір ыждахатлықпен жасалған керемет ауылға келдік. Біз жер бетінің жұмағы саналатын солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы Имантау ауылындамыз. Ендеше біз кеттік! Я, Имантау табиғаты ерте көктемде де тамаша ғой жүркін. Расында да бұл аймақты қодды өнер туындысы дерсің. Тау етегіне жармасып, оның төменгі беткейін аймалап жатқан Имантау көлі. Таяқ тастам жерде мен мұндалап тұрған тамаша арал. Тасы тамырмен жарып, шоқыдай тауларға көріп беріп тұрған жасыл желек. Имантау ауылының тарихы өте тереңде. 17-18 ғасырларда бұл жерлер Иманбай атты байдың жайлауы болған екен. Ол кісінің өзі батыр, ақын, жүрегі кең, емшілік те қасиеті де болған деседі. Жоңғар шапқыншылығы кезінде ол өз жерлерін нөкерлерімен жаудан қорғап қалған дегенде деректер бар. Неге оны құрметтеген? Себебі тіпті қазақтар түгілі ол кісіні анау көшіп келген, сырттан келген орыстар, татарлар болсын. Солардың барлық құрмет деген себебі ол кісі қартайған шағында елге қолышын сонда да беруін тоқтатпаған себебі ол кісі емшілікпен айналысқан, шөптердің, жемдік шөптердің қасиетін білген кісі ғой. Сондықтан емшілікпен айналысып келген адамдарға емшілікпен көмектесетін болған. Сондықтан да оларды құрметтеп сол кісінің сол құрметіне бола Имантаудың атын өзгертпей сол кісінің атына қойған Имантау деп. Мәрзия апамның сырттан келген орыстар, татарлар деген сөзінің жаны бар. 18-ші ғасырда бұл жерлерге Қырымнан, Қазаннан қоныс аударған өзге ұлт өкілдері ағыла бастапты. Олардың түп мақсаты өмір сүруге ыңғайлы жер іздеу болғандықтан Имантаудың табиғаты, топырағының құнарлығы көңілдерінен шыққан. Сол заманда қоныс аударғандардың ұрпақтарына біз әлі ораламыз. Әзірге сіздерге мынадай қызық жайт айтқым келіп отыр. Имантауда атақты Ахан серінің ізі жатыр деген деректер бар екен тарихта. Біздің Имантаудың ортасын екіге бөліп ағып жатқан Жыланды өзені бар. Осы Жыланды өзені Ахан серінің Балқадиша әнінде айтылады. Яғни Ахан серінің басынан Жыландының суалғанмын деген келетін жолдары осы Жыландының алынды деген деректер бар. Жыланды өзенінің бойында айтылған деген деректер бар. Енді Балқадиша әніне келетін болсақ, қыз едің ыбырайдың Балқадиша, боралған төлің нәзік ба шіркін Талқадиша. Сексен қыз серуенге шықса дағы, ішінде шолпан жұлдыз жарығым сен. Саншы жылдардағы тоқырау Имантауды да айналып өткен жоқ. Дағдарыс кезінде ауылдағы 5000 халықтың көбі нәпақаз деп өзге өңірлерге көшіп кетті. Өйткені кеңес тұсынан қалған кәсіпорындар жабылып, жұрт жұмыссыз қалған. Қазір мұнда халық саны 2000-нан сәл асады. Олардың денін біз айтып кеткендей 18-ші ғасырда осы маңға көшіп келген татарлардың ұрпақтары құрайды екен. Тарихи отандарынан жырақта жүрсе де олар өз тілін, салт-дәстүрлерін ұмытпауға тырысады. Біз осындай мақсатта құрылған керемет клубқа қонаққа келдік. Ой, бәрекелді! О, қараңыздар, қандай күшті! Осындай көңілкемен, позитивпен! Осы клубтарыңыздың атауы қалай аталады, сол жайлы айтып берсеңіз. Наш клуб? Біздің клубымыз Сүйінбеке деп аталады. Ол тегін емес. Аңызға сенсе, Қазан қаласында тұратын Сүйінбеке атты аруды еркінен тыс Иван Грозныйға тұрмысқа бермек болады. Алайда ол бұған көнбей, өз халқын сатпау үшін алып мұнараның үстінен құлап өледі. Осылайша Сүйінбеке ару өз ұлтының адалдық символы ретінде татар халқының тарихында мәңгіге қалды. Біздің клубымыздың Сүйінбеке аталуының астары бар. Бізде тарихи отанымыздан жырақта жүрсек те, тілімізді, салт-дәстүрімізді сақтап қалу мақсатында оны болашақ ұрпаққа қалдыру үшін осы клубта ашып, оны Сүйінбеке арудың атымен атауды жөн көрдік. Кім жалпы осы клубты ашты? Кімнің идеясы болды?
Это была идея нашего татарского писателя. Бұл клубты құру туралы ойды татар халқының жазушысы Салахов тастады. 1990 жылы ол осы Имантауда өткен үлкен сабантойға қатысып, біздің жағдайымызбен танысып, осында үйім құрылды ұсынған еді. Сол жерде ол біздің үйіміздің соңын кесті. Қандай шаралар өткізесіздер? Ну, мы и поем. Біз көбіне ауданда, ауылда өтетін түрлі мәдени шараларда татар әндерін шырқап, билерін билейтін едік. Уақыт өте келе клуб мүшелері егде тартқан соң, оған қатыспайтын болдық. Есесіне бар білгенімізді ауылдағы татар жастарына үйретіп жатырмыз. Оларды клубқа шақырып, ұлттық ән мен би үйретеміз. Енді біз Қазақстан елі жалпы әрбір ауылға барған кезде, әр ұлттың өзінің мәдениетімен, салт-дәстүрімен танысамыз. Оның билері, оның сырлары көп. Сонымен қатар мына ұлттық тағамдары да ерекше, иә? Осы тағамдар жайлы айтып беріңізші. Ну, у нас вообще татар. Біздің ұлттық тағамдарымызда оннан жасалған тәттілер көп. Мысалы, мынау бәліш етпен, тәттімен, мынау учпачмак, тәрмаша, чак-чак, біздің ұлттық шибаусақтар. Имантау жері жемшідекке өте бай. Орманды алқап болғандықтан табиғаттың берген сыйын да кәдеге жаратып, түрлі дәмді тағамдар дайындаймыз. Мысалы, мынау жемшідектен жасалған тәттілер. Татар халқының Суфар есімді жазушысы осы ұлт өкілінің солтүстік Қазақстан облысына келу тарихын зерттеп кітап шығарған. Оның тапқан деректері бойынша бұл жерге алғаш рет 14 татар отбасы 1831 жылы Саратов пен Ұйғыр губернияларынан келген. Оларды қазақ отбасылары жақсы қарсы алып, бір үзім нанымен бөліскен. Ал 1930 жылдары елде жаппай жұт басталғанда осы ауылға аштықтан қашып келген қазақтарды керісінше татарлар жылы сұраймен қарсы алып, азық түлігімен бөліскен. Осылайша ғасырлар бойы жалғасқан ұлттар достастығы бүгінгі күнге ұласқан. Ал мен осы ауылда кәсібін дөңгелетіп отырған татар ұлтының тағы бір отбасымен таныстым. Елена және Руслан Ибрагимовтер. Екеуі де қызметте, жолдасы орман шаруашылығында еңбек етсе, Елена кітапханашы, 4 баланың ата-анасы. Осыдан 10 шақты жыл бұрын қосымша кәсіп ашып, мынадай жылыжайларға шырайгүл отырғызуды қолға алыпты. Алғашқыда 60 мың көшеттен бастаған олар қазір көктің санын 200 мыңнан асырған. Здесь мы 80% наш. Біз бұл жерде 80% шырайгүл өсімдігінің әртүрлі түстерін өсіреміз. Және тағы да басқа казания, гнезиня сияқты басқа дәнек түрлері 20-дан асады. Және де қырқабат, қызанақ, қияр, баклажан тәрізді көкөністерде өсіріледі. Сіздер енді көшеттерді қай жақтан алып келесіздер? Семена мы заказываемыз. Бұл тұқымды Голландиядан тапсырыс береміз. Ал баклажан, бұрыш сияқты көкөністерді Қостанай қаласынан алдырамыз. Жалпы ауыл халқының тұрғындарында гүлге деген сұраныс бар ма? А у нас в селе занимаются этим бизнесом. Біздің кентте бұл кәсіппен көп ауыл тұрғындары айналысады. Себебі өте тиімді, сұраныс жоғары. Әсіресе еліміздің үлкен қалаларында, мысалы Астана, Петропавл, Қостанай, Қарағанды және Шымкент шаһарларына да сатып алушылар көп келеді. Одан бөлек жақын маңдағы ауылдардан да келіп әкетеді. Себебі біздің өнімнің сапасы өте жоғары. Көшет отырғызу маусымы ақпан айынан басталады деген, отағасы жылжайды дайындап, ортасына пеш орнатады. Сонан соң тұқым отырғызу басталады. Алдымен мынадай қорапта қылтайып шығатын өсімдік, кейін жеке-жеке ыдыстарға орналастырылады. Мамыр айында шырайгүл жаппай гүлдей бастағанда сауда қызады. Ауылға сатып алушылардың легі толассыз ағылады. Мына қызықты қараңыз, Астана көшелеріне сән беріп тұрған шырайгүлдердің 80% осы Имантауда өсіріледі екен. Біліп жүріңіз. Болашаққа деген қандай жоспарларыңыз бар? Сол жайлы айтсаңыз. Планах у нас на будущее. Болашаққа әрине мақсат көп, алдымен бизнесті кеңейту. Біз бір орында тұрмаймыз, тек алдыға ұмтыламыз. 60 мыңнан бастағанбыз, ал қазір біз 200 мыңнан аса өсімдік өсіреміз. Биыл тағы да бір жылыжайымызды іске қосқалы отырмыз. Оларға қарауға біздің күшіміз жетеді деген ойдамын. Себебі біздің отбасымыз үлкен, балалар өсті, бізге қолғабыз. Мектептен келе сала күн ұзақ осында еңбек етеді. Сабақтарынан да қалмайды. Балалардың отбасылық бұл істі жалғастыруға деген ынтасы жоғары. Бұл бизнестің кірісі жақсы болғанмен шығыны да жетерлік. Елена ханым тек топырақ, тұқым, отын, көмір жұмысшыларға деп жылына 3 миллионға жуық ақша жұмсайды екен. Есесіне бір маусымда 10 миллионға дейін сауда болады. Пайдасы көп көрім. Оның үстіне ауылдықтарды да тұрақты жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Екінші жылжай іске қосылса, табыс еселенері сөзсіз. Міне, ерінбесең осылай пайда табасың. Жұмыс істеймін деген адамға істің көзін тапса, ауылда да миллионер атандыратын кәсіп жетеді. Имантау өлкесіне көшіп келушілердің алғашқы легі 18-ші ғасырда екенін айттық. Тоқырау жылдарынан кейін тозып,
шеті сөгіле бастаған ауылға 2000-ші жылдардың басында қоныс аударушылардың екінші легі ағылыпты. Мектепте бала саны азайғанда және қазақ сыныптары ашылғанда ауылда оқушыларға да қазақ тілінде дәріс беретін ұстаздарға да мұқтаждық туындаған. Көшіп келгендердің дені көпбалалы отбасы болғандықтан сол жолы ауыл мектебінің қыл үстінде тұрған тағдыры оң шешімін тауыпты. Олы көште біздің кейіпкерлеріміз Сүндетовтер отбасы да бар еді. Олар кезінде Өзбекстаннан солтүстік Қазақстан облысының басқа ауданына қоныс аударған екен. Кейін Имантауда қазақ сыныбының ашылуына байланысты ұсыныс түскенде бірден келіскен. Осы жерде Абдрахман деген марқұм ағамыз болды. Ол кісі бізге барып, осындай жерде тұрамыз, келіңіздер, көріңіздер деп шақырды. Сол бір келіп көріп жүрдім бір ай. Ұнады. Өйткені өте керемет табиғаты, көлі, өте керемет ауыл. Сол ұнап, кеншегіміз екеуміз келдік, осында жұмыс істеп бастадық қой. 2005-тен бастап. Сол ақырында қазақ мектебі ашылды, бала саны аз болды баста, қиын болды. Осы жергілікті кісілерге қазақ сыныбына беруге біз үгіттеп, қазақ мектебін осы көтермелеп, солай болып. Қазір Аллаға шүкір, бала саны толық келе жатыр ақырында. Отағасы Дамир мектепте дене шынықтыру пәнінен сабақ береді. Балаларға тек қана дәстүрлі сабақтар ғана емес, тоғыз құмалақ, асық сынды ұлттық ойындарды да үйретеді. Екі бірдей жоғары білімі бар. Дене шынықтырумен қоса алғашқы әскери дайындық пәнінен де сабақ береді. Дамирдің жұбайы Айзада да ұстаз, бастауыш және қазақ тілі мен әдебиет пәндерінің мұғалімі. Ол да жоғары білімді Өзбекстанда тұрғанда алыпты. Кейін ата-анасымен Қазақстанға, дәл осы Имантау жеріне қоныс аударған. Енді жиренгеміз бұл жерге келгенде біздің ешқандай, біз салт дәстүрімізді сақтаған қазақ деген еліміз ғой. Қаймағы бұзылмаған Өзбекстан болғанмен қаймағы бұзылмаған қазақтың ортасынан келдік. Қазақ мектебінде оқыдық біз. Осындай бірінші келгенде қазақ мектебі болмады. Сол жағынан қаймықтық және қазақша сөйлей алмайтын кісілер болды. Бір-бірімізге былай тіл табысуымыз қиын болды. Осылай біз келгенде оралман деп былай ала көзбен қараған кісілер болды. Сол жағынан кішкене қаймықтық. Жоқ, біз сол мектептің ашылуына, осы қазақ мектебінің ашылуына ең басты себепке сол менің әкем болды, анам болды. Және біздер осында келіп, тамыз айында көшіп келді, 42-нің бірі күні біз жұмысқа тұрып кеттік. Үйден үш мұғалім бірге жұмысқа кеттік. Айзада мен Дамирдің балаларының алды да ер жетіп қалаға оқуға кетіпті. Ең бастысы қолдарында қарттары қазыналары бар. Мұғалімдер династиясының ересектері жастарға немере бағуға көмектесіп, өмірде бағыт-бағдар беріп отырады. Сүттей үйіп отырған отбасы мүшелері ауылға қоныс аударып жатқандарға қол ұшын беріп тұрады екен. Мына келіп жатқан Қытай өңірінен келіп отырған оралмандарымыз бар. Өзбекстаннан келді қанша кісілер, Моңғолиядан келіп отырған кісілер бар. Бүкілі жақсы орналасты, көмектесіп жатырмыз бір-бірімізге әйтеуір. Біз енді солған жазуына көмек береміз, айтып отырып, пәмелі аты жөнін жазамыз. Сосын жаңағына келген кезінде мынау жаңаға не куәлікке документ тапсыруға, сондай жерлерге біз өзіміз көмектесіп, бір-бірімізге қол ұшымызды беріп, солай не жасап жатырмыз. Мемлекеттен бағдарламадан ол кісілерге де үй беріліп жатыр, 4 миллиондай ма ақшалай көмек беріліп жатыр. Жер беріп жатыр, мал ұстаймын деген кісілерге де көп көмек болып жатыр мемлекеттен. Қазір міне қайтадан мектебіміз қазақ сыныптары жеке-жеке. Қазір бізде ешқандай комплект класс деген жоқ. Бәрі жеке, 10 сыныпқа шейін бар. Бізде 11 жылдық мектеп болды. Былтыр міне оқушыларымызды қанаттандырып жібердік. Алтын белгімен бітірген оқушыларымыз болды біздің қазақ сыныбында. Жақсы, енді басында бәрі қиын болды. Қазір қиындықтың бәрі артта дейді жастар. Дамир мен Айзаданың осындай көмегінің арқасында Имантауға қазық қаққан қазақтар саны жылдан жылға өсіп келеді екен. Ал жазда ауылда демалушылардан толас жоқ. Болашағы жарқын деп айта аламын. Біздің Имантау бұл мемлекеттің қарауында қаралған, туризм жағын дамытамыз деп жатыр. Сол жайында көп деген жұмыстар атқарылып жатыр. Имантаудың тарихы өте үлкен, кең болып жайылған. Имантау өзіме ұнайды. Өйткені өте керемет табиғаты бар. Әрине қимаймыз. 20 жыл болды тұрғанымызға. Қазір енді өзіміз қадын туып өскен жеріміз сияқты болып кетті. Сол үшін біз тастап кеткіміз келмейді. Имантауға қоныс аударып, осы жерден жер үйін тапқандардың бірі Қытай Халық Республикасынан қоныс аударған Жұмабековтер отбасы. Бұл жерге келер алдында Бақытжан ағам Имантауға бірнеше рет ат басын тіреп, жерін, суын, халқын зерттеп кеткен екен.
түйінде келе көшеміз деген тоқтам жасаған. Енді міне 2021 жылдан бері осы ауылдың тұрғыны Имантауды жерсініп, кәсіп ашып, аяқтан тұрып кетуге мемлекеттен берілген қолдау үлкен көмек болыпты. Бізге сол 8 миллионнан үкімет бағдарламасы бойынша, біз өз бағдарлама бойынша көшіп келдік қой, келгенде де алдында да солай бағдарлама бойынша келдік. Сол арқылы үкімет бөлшегі кіріп, осы жұмыспен қамтуға бәрінен сөйлесіп, олармен әкіммен, аудан әкіммен сөйлестік, ол кісілерінде де көп маған пайдасы, өзімізге көп көмектесті. Бізге келгенде осы жерде орыс әкімі еді. Біз сосын ол кісілерді де келіп осылай жер көрсетті, жерлерді көрдік. Біздің бастағы жоспарымыз енді негізінен үй салайық дегенге ойға келдік. Біз өзі үш семья бірге келеміз. Үшеуміз де сонымен үкіметтің бағдарламасы бойынша ол кезде 8 миллион болатын берілетін пұл. Біз сол 8 миллион пұл беретін болды, бірақ бастағы құрылыс бастау үшін алдында бір реткісін, екіншісі құрылыстың ортасында, үшіншісін құрылыстың соңында беретін болды. Солай келісіп, сол арқылы қалған өзімізді де бекергемедік, ақшамызбен келдік, 10 неше миллионнан ақшамызды алып келіп, соның құрылысты өз немеремізбен салдық. Енді міне, соншама еңбекпен тұрғызылған зәулім үй бұл отбасының бала шағасы үшін Қазақстандағы алғашқы қара шаңырақ болары сөзсіз. Одан тыс Бақшан ағам былтыр ауыл аманаты бағдарламасы бойынша 2,5% 3 миллион теңге несиеге 8 бас сиыр алып, мал шаруашылығын дамытуға бел буған. Осы күнге дейін олар 2 төлдеп, 4 түлік саны көбейіп келеді екен. Мұнымен де тоқтап қалмаған көкем енді Имантау табиғатына лайықталған туризм бизнесінде қолға алғалы жатыр. Жоспарлары керемет. Ол жағынан да біз үлкен жоба жоспар алып шыққанбыз. Әсіл бір етін ауылы сияқты ма, сондай бір жоспар алып шыққанбыз баста. Енді онымызда да сол оғысылер оны да жақсы жоспар екен деп қолдап, сол арқылы бізге 10 сөттіктен өжеріміз көлді бойына жер алдық. Енді бейіл бұйырса, соған бір қонақ үй сияқты. Енді үлкен болмаса да кішігірім қонақ үйлер салып, өзіміздің қазақ үйді тігіп, сосын өзіміздің тамақтарымызды, ұлттық тамақтарымызды, туристікке арналған небір нәрселер бар ғой, мәселе бауырсағымыз бар, анау мынау. Енді ол кісілер үйренбеген бұл жердің көп халыққа. Өйткені бұлар келеді де далаға өздері бәрін дайындап әкеліп, солай жатып, солай неметеді. Енді оны біз енді ойымыз әкеп көзіне көрсетсек, бәлкім оны көргеннен кейін оның да дәмін татқысы келеді ғой. Бақытжан ағамның бұл жоспары іске асып жатса, мал шаруашылығын одан сайын дамытуға тура келеді дейді ол. Өйткені қонақтарға ұсынылатын астың бәрі тек өздерінен шықса деген ниет бар. Сол үшін ағам тағы да ауыл аманаты бағдарламасы бойынша несие алып, жылқы малын да өсіріп көрмекші. Ендеше тарихи отанына оралып, бизнес ашып, тамырын туған жерге кең жайып отырған ағамызға сәттілік тілеп қояйық. Имантау қарағайлы орманның құшағында жатқан мекен. Ауыл айналасындағы 52 мың гектар жасыл желек ұлттық парк аумағына енгізіліп, ерекше қорғалады. Жаратқанның берген сұлулығын сақтап қалу мақсатында құрылған орман шаруашылығында 60-тан астам адам еңбек етеді. Мені кеңседегі мына мұражай қызықтырды. Имантау орманын мекен ететін аң құстардың мүсіндерін жергілікті шеберлер мен оқушылар жасапты. Бауыржан Қаршаев өмір бойы орман шаруашылығында еңбек етеді. Бүгінде осы мекеме басшысының орынбасары. Орман үшін ең басты жау өрт дейді ағам. Ал бұл тарапта қауіп күзде сабан өртейтін диқандардан, жазда жаппай ағылатын туристерден келетін көрінеді. Нені алдын алу керек осындай өрт қаупі болмас үшін? Алдын ала халықпен жұмыс істеу керек. Біз енді орман шаруашылығы біздің мемлекеттік инспекторларымыз мектепке барып, алдын ала шараларды қолданады, үйретеді, оқытады, айтады, өрттің не қауіпі бар екен. Одан селхозда барып, производителдерге барамыз, оларға брошюрка таратамыз, өрттің қауіпсіздігін айтамыз орманның. Қалай өздерін өздері ұстау керек екен, қалай күту керек екен айтамыз. Сондай жағдайларды жеткізіп айтып, одан СМИ, Бұқарға ақпаратқа жазамыз газеттерге, мынау райондық газеттер бар. Соларға статьялар жібереміз мысалы. Жыл сайын көктемде мынау при наступлении пожароопасного периода, қазір міне 8-ші сәуірден бастап пожароопасный период бізде. Оған дейін біз мінекей ақпанның басынан бастап мектептерде балалардың алдында бәріне оқылып
бүкіл халыққа жариялап айтылған. Осындай қырағылықтың арқасында ондаған жылдар бойы мына Ну орманның шеті сөгілмей, ауылдықтардың да туристердің де көзайымына айналып тұр екен. Орман жер планетасының өкпесі, оны сақтау үшін алдымен адамның өз мәдениеті болу керек, дейді ағам. Қыстар жайлы айтқанда, мынау енді біздің қазіргі мынау шулап жатқан қыстарымыз, бұл енді қыстайтын қыстар осы аумақта. Бірақ анау оңтүстіктен келетін құстарымыз бар, анау скворец деген сияқты. Олардың бізде енді как санитар леса сияқты, мысалы мынау құрттан, аурудан сақтайды біздің орманымызды. Бізде енді былай қарағанда орманды сақтайтын жалғыз госинспектордан басқа бізде өзі мынау құмырсқа, оның да пайдасы бар мысалы. Әр нәрсенің өз пайдасы бар. Құстың ұясын жасап өзіміз мысалы жыл сайын осы орманша қай жерде қай жерде енді өзіміз көреміз ғой, қай жерде мысалы опасность бар екен, сол жерлерге мына құстың ұяларын ілуге тұрсамыз жыл сайын. Так. Кім бар деп? Естас деп. Міне, жоқ, орнында нығыздап қойды. Жарайсыңдар жігіттер, жақсы жұмыс болды, рахмет. Құстарға рахмет айтамын сіздерге. Ой, енді көбейейін деп тұр ғой оларды. Ой, рахмет, күшті екен. Бұл пентхаус. Имантауда айнала қоршап тұрған орманның ауыл экономикасы үшін де маңызы бар десем, сенесіздер ме? Сайып келгенде ала жаз туристерді тартатын осы жердің көлі мен жасыл желегі. Сондықтан мұнда демалушыларға қызмет көрсету бизнесі қатты дамып келеді. 2000-ші жылдардан бері қарай бұл жерде демалыс орындары салына бастапты. Қазір бас аяғы бір мезетте 600 адам қабылдай алатын 12 нысан туристерге қызмет көрсетеді. Олар демалушыларға барлық жағдай жасауға тырысады. Сәуле әпкемнің бұл бизнеспен айналысқанына 20 жылдай болған. Кәсіпті ойламаған жерден бастадық, дейді. 2003 жылы Жайық көл жағасында жер алғанбыз. Жер бір үй алып, сосын өзімізге жай жан ұямызға, туыстарымызға демалатын жер болсын деп. Сосын бір үй салып едік, жетпейтін болды. Бәрі туыстарымыз келіп, өзімізге орын болмай қалды. Сосын тағы бір үш үй ағаш салдық, юрта қойдық. Сосын 18 жылы даму арқылы банктен кредит алып, тағы бір жер алып, 30 сотка, и тағы үй салдық, 7 үй салдық. Сосын 23 жылы через грантовый кредит алып 5 миллион квадроциклы алдық, велосипедтер алдық, лыжи, коньки, бәрін алып. Мұның бәрі келген қонақтардың көңілдерін тауып, оларға сапалы қызмет көрсету мақсатында әрине. Бұл ретте Сәуле апама мемлекеттен берілетін қолдау зор көмек болған. Қазір кәсіпкердің қарамағында Имантаудың 10 шақты тұрғыны тұрақты түрде жұмыс істейді. Горничная, стабильная работа. Үй қызметшісінің жұмысы өте тұрақты. Жақсы жұмыс, айлығымыз жоғары, уақытылы аламыз. Бір жақсы жыл бойы жұмыс істейміз. Жолдасым да мен де осы жерде еңбек етеміз. Ауылдық жерде жұмыс табу қиын ғой. Біздің жолымыз болды деп ойлаймын. Дәл осы нысан келушілерге қысқы туризм қызметінде ұсынады. Бұл қосымша шығын болса да, кәсіпкер бұл бағытты да дамыту керек деп санайды. Қыста зимний горка жасаймыз. Сосын проруб бар, көлді жігіттер проруб салып, жанына баня қояды, парилка, солай, лыжи, коньки, сондай. Жазда детский площадка бар, катамарандар бар, соларды береміз. Волейбольный площадкамыз бар, беседкалар көп. Біздің демалыс орталығымызда 2 монша бар. Біріншісінде бассейн орналасқан. Ол жаз мезгілінде жұмыс істейді. Ал екінші ағаштан жасалған орыс мойшасы бар. Ол мойша ішінде үш бөлмесі бар. Бірінші бөлмеде бу бөлмесі, екіншісі жуынатын жер, және үшіншіде демалатын жер. Демалатын жерде кушеткамыз орналасқан, массаж істеуге, пилинг жасауға сондайға орналасқан. Және де бізде жылы купеліміз бар. Ол купелді адам қанын айналымын жақсартады, және варикоздық ауруларды жұмсартады. Сол себептен стресс, және де адамның жаман энергия
энергетикасын жойылтады. Қазір бұл демалыс орнының иелері қосымша жер телімін алып, Скандинав үлгісіндегі жаңа демалыс орнын салмақшы екен. Ол үшін тағы да мемлекеттен қолдау қаржалу үшін құжат жинамақша. Егер бұл нысанда іске қосылса, Имантау халқы үшін қосымша жұмыс орны табылады деген сөз. Алдынан 5 миллион, 10 миллион сондай алдық, сосын 50 миллион алдық дамудан. Оны бітіріп, қазір тағы 20 миллион алдық даму арқылы. Осы демалыс орталығы Адель, бір внучкам наты, әнжерді түкен бар, Зире деген. Олда бір внучкам наты, енді мынау замықты Арлан деп внугым бар. Ауылда осы демалыс орнымен байланыстыратын жолдардың нашарлығы шаршатты бізді. Оның асфальтталмай тұруының себебі жазда барлық үйлерге ауыз су тартылмақ шекен. Ауыз су бізде Имантау ауылында өзіндерінде екі көше ғана тартылған. Школьник көшесінде бар, Валихан көшесінде 2004 жылғы селінген тартылған су. Енді қазір арғай жұмыс істелініп жатыр, ПСД жасалып жатыр. Бұл ПСД жасалғасын бүкіл көшелерді су тартамыз. Бүкіл көше, бұл каждый үйіне су тартылады. Алла жаса биыл бітіреді ол, 2005-2006 жылы уже жұмыс басады. Ақша болған, қаражат бөлінгесін, құжаттары істегенгесін бүкіл пайызды. Соны істейміз уже. Содан бері мына жол мәселелері бізде бар. Жол мәселесі енді ең бірінші су тартылғасын, сосын ғана бірақ бүкіл жолдарды істейміз. Бірақ бізде мына биыл школьник көшесінде пайызды уже жасалған, оған қаражат бөлінсе, бұл көшені істейміз, школьник көшесін. И 2020 жылы бір көше істегенбіз, асфальтта сүргенбіз, сол орталық көшесі. Қалған көшелерде 21 көше бар, сол көшелерде енді су тартқасын, соны ары қарай жұмыс істей береміз. Ауылда бұрын мәдениет үйі болған, кейін ол сүріліп, жаңасы жуырда салынбақшы. Тиісті құжаттар реттеліп, қаржы да бөлініп қойыпты. Мында уже көрдіңіз бе, баяғыдан бері жерін алған, мына жерде табиғи паркі бар, солардың жерлері солардікі бар, арендаға береді. И уже бүкіл көлдің бойында уже 16 зона отдыха бар. Олар жұмыс істеп отыр, Енді ары қарай енді қазір проект Имантау-Шелковская курортная зона инфраструктура істелінеді. Көлге жаға қарай биыл тоже қаражат бөлінді, асфальт төселінеді. Ары қарай демалатын үйлер тоже істелінеді. База отдыха ашылады, тағы да дамиды енді. Ауылды аралап жүргенде байқағаным, мұнда екі бірдей бизнес жақсы дамып келеді екен. Біріншісі жылыжайлар, екінің бірінің есік алдында осындай нысан. Екіншісі туризм. Соңғысы алдағы жылдары қарыштап дамығалы тұрғаны айдан анық. Ләйім солай болғай. Осындай нотада біз хабарымызды аяқтаймыз. Қымбатты көрермен, әр шаңырақта Евразия бірінші арнасы қосылу болсын. Қаймақ жобасын көре жүріңіздер. Ал біз Имантау ауылына деген сапарымызды тәмамдаймыз. Аман, сау болыңыздар! Қалай бағдарлама ұнады ма? Егер ұнаса міндеттірде біздің YouTube арнамызға тіркеліңіздер, қоңырау батырмасын басыңыздар, лүпілді аямаңыздар, және де өздеріңіздің ауылдарыңыз туралы ақпарат жаза кетіңіздер. Бәлкім келесі жолы біз сіздердің ауылдарыңызға барып қалуымыз дек мүмкін. Қаймақ бағдарламасы бізбен бірге болыңыздар.